رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Бір күні әйел кісі келіп, пайғамбарымыз алейхиссаламға кеп былай деп сұраған еді: Алланың елшісі, осы еркектер көптеген игі амалдар жасай алады. Олар мешітке барып, бес уақыт намазын оқуы, тәрәбі намаздарына баруы, жаназа намаздарына қатысуы, айт намаздарға шығуы секілді. Тіпті Алла жолына жихадқа шығып, ел қорғап, жер қорғап, жерін қорғап, соғысқа шығып жатады. Көптеген игі амалдар сауаптарға, игі амалдар жасап, сауаптарға кемеліп жатады. Ал біз әйелдер үй шаруашылығынан біз босай алмаймыз. Осы күйеулерімізге біз кірін жуып беруіміз, тамағын істеп, бала шағасын тәрбиесінде болуменен, үй шаруашылығыменен біздің уақытымыз өтеді. Осы біз әйелдерге бір амал үйретіңізші, біздер де осы еркектер секілді бір сауап іс істей алсақ деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сұрап келген еді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабаларына қарай бұрылып, сендер әйел кісінің осындай бір сұрақ қойғандығын көрген бе едіңдер деді. Сол кезде сахабалар таң қалып, Аллаһтың елшісі, әйел кісілер үйтіп сұрақ қояды деп біз ойламаппыз деді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы әйел кісіге қарап бұрылып тұрып былай деді: сендер осы күйеулеріңнің қамқорында болуларың, олардың айтқанын жасап жүрулерің, ол күйеулеріңнің қандай бір игі амал жасаған болса, ондай да сауап сендерге жазылып тұрады деді. Күйеуің намазға, бес уақыт намазға барса мешітке, тәрәбі намаздарына қатысып жатса, айт намаздарға шығып жатса, ал сендер үйден шыға алмай жатқан болсаңдар, сендер сол күйеулерің жасаған игі амалдары сендерге де жазылады деді. Және де бүкіл мұсылман әйелдерге осы нәрсені айтып бар деген кезде, жаңағы әйел кісі қуаныштан Аллаху акбар, Аллах тағала ұлық деп қуанып, сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алдына қуанып шығып кетті. Міне сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әйел кісілерге өзінің хадис шәрифтерінде көп тоқталып өткен. Және де айтып өтті, әйел кісі жәннатқа кіру үшін 4 нәрсе жасаса болды деді. Олардың біріншісі, ол 5 уақыт намазын оқыса деді. Рамазан айында оразасын ұстаса деді. Және де ұят жерлерін жауып жүретін болса. 4-іншісі, күйеуіне бойұсынатын болса, дахалал жанна, ол әйел кісі жәннаты деді.